Қай жақтың жігітінен тұрмысқа шықпайтын едіңіз? Неге Шымкент? Сіз қай жақтан? Мен Монголия. Монғолия? Иә. Монғолиядан келіп, Шымкентке жатыр, достар. Қай жақтың жігітінен тұрмысқа шықпайтын едіңіз? Мен тұрмысқа шықпағанмын. Шымкент. Шымкент. Бір сұрақ қоя ала ма? Быстрый, пожалуйста. Ой, қандай? Один Еще вопрос. 10 000 теңге көрсету Жоқ. керек емес. Алтын тұр мында, алтын тұр. Қай жақтың жігітінен тұрмысқа шықпайтын едіңіз? Ой, Давайте. жоқ, мен бәріне шыға беремін. А, любой жаққа? Сонда не ол? Жан дүниесі ең маңыздысы ғой. Сонда не важно ма сонда? Маңызды емес сонша. А что это значит? Значит, что вы победили. А, я выиграла? Да. Сіз блогер емессіз ба? Я блогер. Да. Есіміңіз Адина ма? Иә. Маңызды емес деген адамды таптық, сол үшін сізге қазір 10 000 теңге береміз. Аха, егер де осы видео 2 миллион просмотр жинайды ғой, сізге осындай Голд Томиристің атынан алтын сақинаны тағамыз. Хорошо. Да? Размері келе. Что происходит? Мен вообще ешқашан ұтпағанмын сондай нәрселерді. Иә. Я вообще невезучая в таких Да? вещах, по идее. Енді қараңыз, Голд Томирис парақшасына салынған видео 2 миллион просмотр жинаса, сіздің қолыңызға осылай келіп алтын сақинаны тағып кетеміз. Хорошо. Достар, Адинаны қолда комментарияда. Кезінде Ефраимнің жанкүйерлері, давайте қолдап жіберейік. Қолыңызда алтын бар ма, сақина бар ма? Жоқ, Вот, жоқ қазір екен, жоқ, как раз да. тағатын боламыз. Реально? Вы мне реально 10 тысяч Да, даете? реально. Я никогда такое не выигрывала. Ой, мынау кішкентай мына. Кішкентай ма? Это мизинец? А, нет. Ой, как раз О, замуж о, о. выходить. Нет, маған можно чуть-чуть побольше. Чуть-чуть побольше, иә? Қазақстан бойынша алтындардың бағасы 60 мың, 70 мың ғой граммға. А Голд Томиристе 1 граммға 45 мың. Өте арзан, сапалы алтындар Голд Томиристе. 18 қазанға дейін рассрочка бар. Рекламу сделали. Все, Адина ханым, құтты болсын. Енді бұйырса, 2 миллионды біз күтеміз. Мынау шын, шын ақша Шын. ғой. Вообще никогда не выигрывала Да? такое. Подписка жоқ шығар бәрібір, иә? Жоқ, Көп скорее нәрсеге, всего, да? жоқ. Тіркелгенде тоже ақша беретін едім. Да? Ну ладно, келесі. Жақсы, Дина ханым, негізі видеоға еді ғой, қайта жалғыз. А, да? Иә. А, да? Не шутка. А, нет, все, подождите, меня. Это я в качели. шоке. Да, качели какие-то вообще. У, рахмет. Сізге көңіл күй сыйлағанымызға қуаныштымыз. Иә, рахмет сізге. Қуаныштысыз? Мен, я қуаныштымын, рахмет.